Ассаламу алейкум. Бүгін Наср сүресін өтеміз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иза мат-табиғи екі әріпке жазамыз, Хамза мен сукун келмесе мат-табиғи болады дегенбіз. Міне қараңыздар, мысалы мынау жаа. Міне мат-табиғидан кейін хамза келген еді, бір сөзде жаа бір сөз. Бір сөзде келген еді, мынаны біз не істейміз? Созамыз ұзақ. Хамза келген үшін бір сөзде келсе, 4-тен 6-ға дейін созуымыз керек. Иданың артынан хамза келмеген үшін бұны созбадық та. Мынаның артында хамза келген үшін бұны ұзақ создық. Себебі осы. Хамза және сукун. Мәттен кейін хамза немесе сукун келсе, жуан ұзақ созылады. Бұны муттасыл деп атаймыз. Мәт муттасыл деп аталады. 4-тен 6-ға дейін кешіңіздер созылады. Мәт табиғи, мәт муттасыл. Насруллахи. Нас жуан оқылады, сот жуан әріп, ру жуан әріп. Енді Алла сөзінің алдында дамма келген кезде Алла сөзде жуан оқылады. Сондықтан мынаны көк қылып қойған, көрдіңіздер ме? Насруллахи, руллахи. Мынау шамсия, Алла сөзінде алиф лам шамсия ережесі. Одан кейін уәл деп өтіп кетеміз. Уаслы хамза деген біріктіру. Уә әл деп айтпаймыз да, уәл деп өтеміз. Уәнің фатхасымен лыға өтіп кетесіздер. Сонда мынау уаслы хамза оқылмай қалады, алиф. Уәл деген мынау фә әрпі қамария. Уәл фатх. Соңында сукун арт болады. Т-да сукун, х-да сукун болады. Уәл фатх. Т-нда х-нда сукун қыламыз. Келесі аят. Уаро. Ро әрпі жуан. Уаро әйта. Осы әйта деген фатхамен н-ға өтіп кетеміз. Уаро әйта ән-наси деп айтуға болмайды. Тән-наси деп айтамыз. Уаро әй тән деп өтіп кетеміз. Уасыл деген айттық қой жаңа, біріктіру, тән деп н-ға өтіп кетеміз. Мынаны ғунналы идғам. Яғни ғунна қылып айтамыз. Сукунды мим, сукунды нун шәддәл болғанда ғунна болады. Және шамсия, алиф ләмнен кейін нун әріп, келесі әріп шәддәлі болса, лы оқылмайды, шамсия болады. Уароайтән нәсә. Мынау мәт-табиғи. Нәсә. Яд. Мынау д. Не болып тұр? Қалқала. Д деп айтамыз. Яд. Яд т деп қоймау керек. Д. Ядхулуна. Қу жуан әріп. Лу деген мәт-табиғи, екі әріпке созамыз. Хамза мен сукун келмеген үшін алдында дамма тұр, у әріпке созылады. Ядхулуна фи. Тағы да мәт-табиғи, екі әріпке созамыз. Ди. Мына д, и, мына я әріпі қарекетсіз тұр міне. Фи, ди, екеуі де мәт-табиғи, екі әріпке созамыз. Ниллахи. Уәлсіл хамзадан өтіп кетеміз. Ниллахи. Ни деп лыға өтіп кетеміз. Шамсия. Алла сөзі жуан оқылады және жіңішке оқылады, кешіңіздер. Кәсіра болса Алла сөзі жіңішке оқылады. Динилла лахи аф уә мәт-табиғи жа. Мынау хамза харекет қан оқылады. Аф уә дегеніміз мәт-табиғи. Мынау жан, ж, ән, тәнуин ғой. Сөз соңында аят біткенде немесе уақыт белгілеріне келіп тоқтағанда мәт ғиват деп атайды бұны. Мәт ғиват дегеніміз сөз соңында тәнуин түсіп қалады да, табиғи қылып соз жібереміз. Афуажа, екі әріпке созамыз. Афуажа, н түсіп қалады. Тоқтаған кезде түсіп қалады. Мәт ғиват дейді бұны. Келесі аят. Фасаббих. Би, мынау бірінші тұрған б-ның сызығы ғой, төмен қарап тұр да, х-ның үстіне мінгізіп қойған. Би хамди роббика. Ро жуан әріп. Уәс, қараңыздар, уәслі хамза біріктіру. Уәс деп өтіп кетеміз. Уәс тәғ. Ғойн әріпі жуан. Уәс тәғ фир. Жим деген жайыз, тоқтауға да болады, тоқтамауға да болады. Тоқтайтын болсақ, мынау ху деген дамманы алып тастаймыз, сукунға ауыстырамыз, әдейі қоршап қойған. Егер өтіп кететін болсақ,
вастағфирху иннаху деп өтіп кетеміз. Тоқтасақ сукун қыламыз да, тоқтамасақ қарекетпен оқимыз. Иннаху ғунналы идғам мынау. Ин 2 секундтай ұстап, иннаху ғунна. Ху дегеннен кейін дамир, мынау мәттабиғи 2 әріпке созамыз. Удың қызмет атқарады, мынау сияқты міне. Мынау сияқты тура мынау кішкентай уды осының қызметін атқарады. Иннаху мәттабиғи. Кәнна мәттабиғи, мынау да солай. Кәнна. Тәуә шәдда және мәттабиғи. Тәуә деп міне алиф тұр. Тәуә бә. Мынау бән деген ны ғой негізі. Ны мына жерде мыға ауыстырып қойған, өйткені келесі мәсәт әрпі бисмиллахир-рахманир-рахиммен басталатын болғаны үшін сукунды нуннан кейін, мына тәнвинде сукунның нун тұр ғой, бә әрпі келгенде иқлап болады. Сондықтан мы қойып қояды. Көп сүренің ең соңындағы аяты тәнвинмен аяқталса мим қойып қояды. Сондықтан келесі әріп бисмиллахмен басталатын болғаны үшін біріктіріп қосып оқып кетсе ережеге сай оқиды. Тоқтаса мы да түсіп қалады да тәуәбә деп мәт қылып жібереміз. Мынау жә қалай мәт болған сияқты, бұл да мәт ғибат болып кетеді. Егер келесі әріптің аяттың сөзімен қосып кетсеңіз, бірге қосып оқылып кетеді ережеге сай. Бүгін осы Наср сүресі, иншалла Алла білімдеріңізді арттырсын. Тәжвид ережелері осындай Наср сүресіндегі.